күнде жарқын жүзіңіз төккен нұрын өзіңменен сезгендеймін өмір құнын. Мінезің жайма шуақ сай келіп тұр, айтсаңшы қалқатаяу мұның сырын. Түф, шіркінай, бәйгенің соңына қарай шабыттың тұлпарына мініп алыпсың ғой, ғалымжан. Енді есімдерде, әндерде күллі әлемге аңыз болып таралған ағаларымыздың шығармалары орындалар кеште қалай шабыттанбайсың? Оның рас, енді келесі шырқалатын әнде сенің шабытыңа шабыт қосарына сенімім мол. Онда тыңдауға әзірмін. Қымбатты көрермен, сахна төрінде Жұбаныш Жексенұлы мен Дариға Бадықова. Қарсы алыңыздар. Вокал жағынан кішкене ана жерде енді Жұбаныштың ауытқып кеткені болмаса, білмеймін енді, мен соған көз жұмғым кеп отыр. Айтпасам болмайды десеңші. Бірақ айтпасам естімегенде болып қаламын да. Естідім, бірақ та кешірдім. Соны жұмасаңызшы бір жолға. Екінші дауысты айтпай ақ қойыңыз керек еді, ана жерде бір терцияға төмен түсем деп. Қиын сонда. Кішкене нетіп қалдыңыз, иә. Өзі екі рет, екі бағдарламада негізгі жаңағы менен болып жатыр кінәрат. Оралмай кеткен күндер ай. Бізді күніге айтып жүрген сол екінші дауыс, күніге айтып жүрген ән, соны ұстай алмай, әнеді айта алмай, соны өзім бір жағына қатты ұялдым негізі. Дәріп екеміз осы кейін кезде жиі кездесіп, кәдімгідей уайымдап қалдық мынаны. Қазір енді кірісіп дайындалып жатырмыз дәріп екеміз. Негізі біз көп нәрсені істемейміз өзіміз. Бұл жерде әркімнің өзінің жұмысы бар. Бұл жерде режиссер деген адамдар бар. Сол кісілер қояды қойылымды. Сол тарапынан мен уайымдаймын. Кішкене әнге деген поддача болмай қалуы мүмкін да. Ән бөлек, бишілер бөлек болып қала ма деп уайымдап тұрмын мен. Мен соны оқысын бірден жалпысын бірақ көрейік деп отырмын да қазір қалай көрінеді. Мынаны көрейік қазір, бірақ бар ғой, мындай не жасау керек сияқты бәрібір. Кішкене тематикаға масса көп болса екен деймін, өйткені аты сұлу бойжеткенде қыздар көп болса екен деймін. Кішкене бізді ойнататындай, ән ойнақы жететіндей сондай нәрселерді мен қатты қорқамын. Өзім актриса болғаннан шығар, өйткені сахнаға жалаңаш жатпау керек қой. Бұл кәдімгі бір жас қанат емес, Азия дауысы емес қой. Екі әншіні тұрғызып қойып, жарайды ал қандай екен дауыстарын дейтінші. Бұл дегенмен массовый жұмыс болғаннан кейін, масштабный жоба болғаннан кейін сол нәрсе болу керек сияқты. Аласыз ба? Алғанда түсіп, несін ақшасы қанша десе. Мен сізді жеке тегін беремін. Тура солай шықса ғой деп ойлаймын да тағы да. Әлде жоқ, сенімді айтамын. Жақсы шығады. Жақсы шығады осы жол. Тарих пәнінің мұғалімі. Міне, қазір тарих пәнінің мұғалімі мен тарих пән мұғалімінің сүйіктісі. Диск сататын магазинде. О, қазір мықты шоу болайын деп тұр, құрметті көрермендер. Жоқ, қатты шоу деме, енді өзімізге көп алмайық енді. Сіздерге сәттілік тілеймін. Жұбаныш аға, жоғары деңгейде өнер көрсететіндеріңізге мен ешқандай күмәнім жоқ.
Жұбаныш Жексенова, Дариға Мадахова. Сұлу бойжеткен деп тамаша ән орындады Жұбаныш Жексенұлы, Дариға Бадықова. Толқын ханым. Әдемі дуэт. Дариға тұрбан жерден сатып тұр ғой енді дискілерді. Ағамның, Досмұх Хасанның айғайлап тұрған кезінде. Сонда Жұбаныш шіретсіз кіріп кетеді екен ғой. Нағыз меломан екенін көрсетіп тұр да осы Досмұх Хасанның меломан екен деп. Мен бүгін Жұбаныштың дауысында ана итальяндық жұп бар ғой, Альбана мен Рамина Пауэр. Сол Альбананың дауысын естідім бүгін. Сосын киінген киімдері де әдемі. Негізінде бір әттің ай деген бір нәрсем бар. Мына өлеңді сахнаға шығарған кезде тексті жатталып, анандай пісіп, жетілдіріп сол тексті шығарса екен. Сонда ешкімге алаңдамай, тек біріне бірін ғана қарап, сөйтіп шыққан кезде әрине ол өте үлкен сенімдік арттыратты. А негізінде менің сүйікті жұптың бірі. Рахмет, рахмет, пікіріңізге рахмет. Құрметті Мұрат Мырза, өткен айналымдарда дәл бұл жұпқа мақтаумен қатар біраз сында айтылған болатын. Енді бүгінгі сіздің пікіріңіз қандай болады екен? Жұбаныш, сенің керемет әнші екеніңді мен білемін, ал енді мына бойжеткен сенің даусыңа өте келетін сияқты, келіп тұр. Иә, келіп тұр. Дұрыс қой, көрермендер. Осы жерді пайдаланып сыйлап жіберсеңіз де болады. Жоқ, сыйлаймын. Енді бұл өте қымбат тұрады, бірақ сонда да иә, қалжың ғой бірақ. Дариға, әрине сөзің жаттамағаның көрініп тұр, бірақ даусың бар екен әдемі. Жалпы дуэт жақсы. Табыс тілеймін. Рахмет, ал енді сахнаның сыртына шығарып салайық. Әншілердің уақыттары тығыз ба, дайындалуға уақыттары аз ба? Өте жиі осылай сөзден жаңылып тұрады да. Соны толықтыру керек еді. Жоқ, мен ондай екеуі аса қатты, мен қатты байқаған жоқпын. Образ берген жоқ. Бір әдемі барлығын мақтап кетті, соңында бір тауып алады екен бір кемшілікті. Бірақ енді бұл жерде ешқандай кемшілік болған жоқ деп ойлаймын. Қалай болғанда сахнадағы шын мәнінде әрбір қозғалыс, әрбір көрініс соны ақтап өту ондай емес. Бұл жерде шоу, бұл жерде сахна, бұл жердегі сахнадағы жалпылама көрініс деп ойлау керек деп ойлаймын.